Ақша өжайларында 150-ден астам рейс кейінге шегерілді. Осының салдарынан 2000-ға жуық адам жолдарынан қалған. Бұған әдеттегідей қолайсыз ауара емес елдің түпкір-түпкірінен ризашылық мерекесін бірге тойлау үшін туған туыстарына келген адамдардың кері қайтуы себеп болыпты. Мейрамнан кейін қалың жұрттың көпшілігі бір мезетте үйлеріне ұшақпен жетуге асыққан. Олар өткен аптада қонаққа келген кезде де осындай қарбаластық болған еді. Америкалық ақпарат көздерінің хабарлауынша, Чикаго әуежайларында жолаушылар қауіпсіздікке қатысты тексерістен өту үшін бір шақырымнан асатын кезекке тұрды. Естеріңізге сала кетейік, ақшта биыл ризашылық күні 27 қарашаға дөп келді. Бұл осы елдегі ең танымал отбасылық мерекелердің бірі.